Атақ пен шатақ, қандай сұрағың бар? Сіз бір сөзіңізде тірі қалғаныма бір жағынан ризамын, ал бір жағынан наразымын деген едіңіз. Соның себеп сырын айтып берсеңіз. Бірінші, мен 2-7 рет ұрысқа қатысқан кісімін. Сонда да 7-8 рет жараланыппын. Бір жарақ қолыма да, ішек қарныма да, жүрегіме де залал істегенпті. Өзің қарағым көріп отырсың. Қартайған шалмын. Аяқ қолым сау ғой. 2-7 рет ұрыста 7 рет жарақаттанып, аман қалғаныма шүкіршілік етемін. Бір жағынан наразымын. Неге? Мен артық, менен батыр, мен жүректі жігіттердің азы көбі бір уақыттан бір жарықшақтан кетіп қалды. Кетпеген күндері бір оқ, бір жарықшақтан мүгедек болып қайтты. Олардан менің жанымда арымды артық емес еді. Сол себепті олардың ерлігіне, төккен қандарына риза болып өзімен наразымын. Түсіндің бе? Екінші, мен атақтың аңыздың қармағына іліндім. Өйтіп айт, бүйтіп жаз деп мен ешкімге үйреткен жоқпын, сұраған жоқпын. Бірақ та жаңа қармақ деп мен артық ерлік, азаматтық деген көп азаматтардың ерлігін өз көзіммен көрдім. Оларға жалғыз қазір емес, қан майдан соғыс кезінде таңғалғанмын, риза болғанмын. Майданның аты майдан, соғыстың заңы сұрқия заң. Олардың көбі көзге ілінбесен, ауызға алмасан, аталмастан кетті. Соған наразымын. Үшінші, деді айқайлап сөйледі. Олар кетті, мен қалдым. Олар ауыр жарақтанып, мүгедек болды. Мен де жарақаттандым. Бірақ менің 4 мүшем шүкір әлі түгел. Солармен салыстырғанда 4 мүшем неге түгел қалдырып наразымын. Олардан мен әлі емес едім ғой. Деген ой маған маза бермейді. Төртінші, мен неге тірі қалдым? Тірі қалдым деген өлеңім бар ғой. Оны мен бекер бұлай бастаған емеспін. Сырын өзің ойланып түсін қарағым. Жауынгерлігім, қанды көлік серіктерім туралы көргенімді, білгенімді, сезгенімді ойланып толғанып жазамын деген ойым бар еді. Олар жөнінде 2 тілде жаза бастадым. Жаздым да. Жазғандарым орыс, қазақ тілінде кітап болып шықты ғой. Соларды оқып отырып көбін айта алмаппын ғой. Көбіне ойым, тілім жетпепті ғой деп өзім наразы боламын. 5. Жауынгер жолдастарым арқылы менің атағымның да шыққаны рас. Кей кезде шатағымның да шыққаны рас. Екеуі де заңды. Атам сонан бері атақ пен шатақ қатар жүреді. Оған ақымақтар ғана түсінбейді. Атақ пен шатақты таразаға салғанда қайсысы басым екен осы уақытқа дейін түсінбей келе жатырмын. Оған білімім, сезімім жетпей отыр. Бұл екі кемістік мен үшін үлкен өкініш. Ертең өлемін деп отырған жоқпын. Мүмкін бәрін түсінбегенімді ертең түсінермін. Ертең түсінбегенімді бір сегіне түсінермін. Қартайсам да келесі жұмада ақылым кіре бастар. Сонда олардың қорытармын деген үміттемін. Деді біздің бауыршан атамыз.